Ассаламу алейкум, сәлем бердік Сарыарқаның сар даласында сайран салып, есен саулықта ғұмыр кешіп жатқан салмақты да саналы жұрт. Назарларыңызда таң бозынан сіздерге таңдаулы да тың дүниелер ұсынып, оның үстіне шат-шадыман көңілге сыйлайтын сәттің болсын бағдарламасы. Сіздердің көңілдеріңізден шығу үшін біздің ұйымшыл ұжымда, студияда отырған бізде барымызды салатын боламыз. Бастысы бізбен бірге болыңыздар. Ал біздің бағдарламаны көріп үлгермей жүргендер болса, әлеуметтік желідегі YouTube арнамызға кіріп, барлық қызықты біздің бейне не істейміз, бағдарламаларымызды көрсеңіздер болады, өтіп өткен болса да хабардар болып отыруларыңызға бір себепкер ғой, әйтеуір. Біз де сол жерде сіздерді күтетін боламыз. Енді ақсәуле, сенің таңғы жаттығуларың жалпы қазір қалай өтіп жүр? Деп ана апалар қысаша бетін басып, енді қалай айтсам болады, жақсы, енді жақсы, бірақ бастапқы 10-15 минут бар ғой, жасаймын, есімде бар, білетіндерін жасаймын да, осыны істейтінімді білмеймін, осыны отырамын, осыны ішіне ойлаймын, тамақ ішкен дұрыс шығар деп. Мінекей, осы үшін де жаңағы біздің таңғы жаттығуды енді жасап бастап жүрген көрермендеріміз үшін де осындай бір жаттығулардың жаңа топтамасын ұсыну үшін біздің жаттықтырушыларымыз күтіп отыр, бір серпіліп күтіп отырған жоқ, күтіп тұр. Біздің сондықтан бір сергектік сыйлап, бойымызға бір қуат алып алу үшін таңғы жаттығуға кезек берейік. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, таңғы жаттығуларымызды бастаймыз. Бірінші жаттығу бел жаттығу. Аяқ еккендігінде қол белде, белімізді алға, артқа, оңға, солға еміз. Жаттығуды алға қарай бастаңыздар. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Аяқта. Келесі жаттығуымыз аяқтың арасын үлкенірек қып ашып, оң аяққа, ортаға, сол аяққа қол тигізе, 4 санында қолды берге қоямыз. Келесі қайталаған кезде сол жақ аяқтан бастаймыз. Және тағы солай қайталаймыз. Бастапқы қалып, жаттығуды оң жақтан бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Аяқта. Келесі жаттығуымыз аяқтың арасын үлкенірек қып ашып, оң қолымызды сол аяққа, сол қолымызды оң аяққа тигізе, кеудемізді, денемізді бұрамыз. Бастапқы қалып қабылды. Жаттығуды сол аяқтан бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Аяқта. Күнде жаттығулар жасап, спортпен айналысып, күндеріңіз сәтті өтсін. Ақсәуле, сен домбыра тартуды білуші ме едің? Жоға, ойбой. Бір неше жыл, бір жыл жұмыс істедім. Жоқ, білмедің ғой, станцияда? Кішкене-кішкенемін. Тың-тың-тың, еркем-еркем-еркем, май еркем. Еркемді ай, бір кезде бір неге қосымшаға барып үйренгем ғой. Сен қайдан үйрендің? Маған сенікі қызық. Әй, бір өлеңді айтсам, кәс алып беремін деп. Бізде бір қызығы Ерке Қалиға, істей алмайсың десең, тың-тың, адам негізі адай, істей алмайсың десе, жарайды, істей алмайым дейді ғой. Ерке Қали, қазір, кішкентай кезімізде домбыраны әкем ойнап жүрді, содан құлағымыз сіңіріп, қалай үйреніп кеткенін білмеймін, шыны керек бар ғой. Әйтеуір сол 4-5 жастан домбыраны үйретіп жүріп, одан кейін тартып жүріп, әйтеуір үйреніп алдық. Одан кейін жаңағы сен айтып жатсың ғой, негізі дөп түстің. Мектепте жүрген кезде де жаңағыдай домбыраны қолып аламын, сонымен бүкіл оқушылар қасыма жиналады да, мен сосын фристайлын тартшы, сосын тағы да бір менікін тарт, ананы тарт, мынаны тарт деп, өздері бір шетелдің, ол кезде мен шетелдің музыкаларын тыңдамаймын, бірақ менің сыныптастарым тыңдайтын, соларды бүйтіп тыңдатады да, сосын маған ойнатады, сосын мен оны ойнаймын, олар мәз болады, оны видеоға түсіреді деген сияқты, сондай бір қызық болатын. Бірақ қазақ домбыраның қоңыр үнімен жаңағыдай шетелдік әндер болсын, бәрібір сол ерекше естіліп тұрады да, кәдімгідей құлаққа жағымды сіңімді болып тұрады. Иә, кәдімгідей. Енді қасиетті айтады ғой, нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деп. Енді түркі халықтарының ортақ аспап болғанмен қазақ үшін ерекше ыстық, оны мойындау керек. Енді бірнеше нелерде болып жатады, пікірталаста болып жатады жаңағы ғаламторда. Жоқ, біздікі, сосын қырғыз ағайындар жоқ біздікі дейді, сосын енді басқалары да бар. Енді не болса да, иә, домбыраны сөйтіп айтып жатады енді. Бірақ енді не болса да бәрімізге ортақ қасиетті домбыраның не деуші еді, анау керемет ханның баласын өлімін естірткен, түрлі-түрлі елімізде болып жатқан
қуанышты жаңалық болсын, қайғылы жаңалық не болсын, хабарлар болсын, соның барлығын домбыраның үнімен естірткен, сол домбыраның үнін түсіне алған қазақта, меніңше бір қасиет құты қонған халық сияқты болып көрінеді. Енді домбыраның қасиетін екеумізден көрі сол домбыраны жақсы түсінетін адам айтса деп ойлап тұрмын. Иә, енді домбыраны екеумізден көрі болғанда біраз білетін сияқтымыз да енді негізі. Да, енді сен білетін шығарсың. Жалпы қырғыздар өткенде енді дау-дамай болып жатыр, анау болып жатыр енді. Бірақ өздерінің қомыздары бар ғой, енді біздің домбыраға да таласпайтын шығар деп ойлаймын бір жағынан. Біздің домбырамыз өзі мысалы қобыз деген кезде, басқа бір аспаптар деген кезде әйтеуір бір түркі тілдес біздің ағайындардың ортақ біздің жаңағыдай аспабымыз деп біліп жатады, бірақ дәл осы домбыраға келген кезде таласа алмайды ау деп ойлаймын енді. Таласпасын десеңші. Иә, бірақ домбыраның қасиеті, қадірі біз үшін өте ерекше. Енді жаңағыдай сен домбыра үйрендім, сәлде болсын білемін деп жатсың, біздің жанымызда жүрген адамдарда негізі үндемей жүргенмен қазір домбыраны берсең кез келгені тартып кетеді. Негізі домбыраның құлағында кез келген қазақ ойнай алады. Домбыра біз қазақтың темір қазығы сияқты. Әрқашан сол жол көрсетіп тұрады, сол домбыраны білетін адам, соның дыбысын құлағына сіңірген адам ешқашан адаспайды деген ойдан. Ұлттық құндылықтарды ұмытпайды. Осындай әдемілеп студиямызды қорытындылай келе, құрметті көрермен. Енді біздің әріптесіміз осыны сәл ғана толықтырса, сен жетіп отырмай олай қарасаң. Сәл-пәл-пәл-пәл деп па, иә, құрметті көрермен, олай болса домбыраның қасиеті туралы жақсы бір сюжет бар, бірге көрейік. Домбыра ерте заманнан бері халқымызбен бірге жасасып келе жатқан қазақтың рухани жан серігіне айналған музыкалық аспаптардың бірі. Қаламызда домбыра үйрететін үйірмелердің бірінде сандық әдісін қолдана отырып шәкірттерді тәрбиелеп отыр. Сондай-ақ бала сандық түрінде оңай әрі жеңіл үйреніп алады. Баланы үйірмеге 8-9 жас аралығында берген дұрыс дейді. Бұл әдіс, методика бұл сандық түрдегі әдіс. Бұл енді кейіннен сандық түрде жазылған әдісте біз енді осы жүйеге программамызға енгізіп жатқанымызға біраз уақыт болды. Бұл осы методикамен үйренгенімізге 3-4 жылдың уақыты болды. Өте жылдам үйренуіне баланың логикалық тұрғыда ойлауына әрі тез әрі оңай әдіс. Нотаға қарағанда тез үйренеді бала. Баланы өнерге баулуы оның табиғатын ашып өнерге жақын баланың мінезі жұмсақ жаны нәзік болады. Домбыра аспабын игерген бала жүрген жерін ән мен күйге бөліп жүреді. Бұл аспаптың бір ерекшелігі оны ойнаған сәтте адам денесіндегі 12 мүшенің барлығы да қимылдайды. Саусақтары, білезіктері қимылдап орындықтағы отырысының өзіне дейін қадағаланады. Арқаны мойын мен иықты тік ұстау сүйектің дұрыс қатаюына әсер етеді. Домбырада ойнау баланс сақтауға көмектеседі, мидың жұмысын жақсартады. Айта кетейік, платформаның авторы Жұмекен Нәжмединов және 3000-нан астам ән күй жазылған. Домбыраның құлақ күйін келтіру, қағыстарын үйренуге назар аударылады. Аспаптың тарту техникасына көп көңіл бөледі. Үйірмеде топтық, жұптық жұмыстар жүргізіледі, халық күйлері үйретіледі. Домбыра арқылы мен өзім ойлаймын, бала, егер домбыраның үні баланың бойына сіңсе, баланың қазақ тіліне деген, қазақ әдебиетіне деген қызығушылығы артады деп ойлаймын өзім. Және де бұл жерде мені таңғалдырған сандық методика, яғни нота арқылы үйретпейді екен, сандық ноталар арқылы үйретеді екен. Бұл баланың тез үйренуіне өте жақсы әсерін тигізді. Сол үшін біз қалдық. Маманның айтуынша, домбырамен айналысқан баланың екі жақ миы жақсы істейді. Осы арқылы баланың ойлау қабілеті жақсарады. Есте сақтау қабілеті, сана сезім, тәлім тәрбие, өз-өзіне деген сенімділік артады, мінезі ашылады. Сонымен қатар үнемі жақсы көңіл күйде жүреді. Сонымен қатар ұлттық құндылықтарымызды жастарымыздың санасына сіңіріп насихаттау өте маңызды. Ақсәуле, енді қазір жалпы ауруды тез жұқтыратын болып бара жатыр, адамдар байқайсың ба? Адамдардың иммунитеті төмендеген ба? Немесе ауа райынан ба? Сен жалпы неден деп ойлайсың бұл әлсіздік? Оны бар ғой. Мен саған айтатын ем, қазір адамдарды мен сәл-пәл жаңағы айтып жатсың ғой, иммунитет әлсіреді, вирустарды тез жұқтырады деп, мен оны өзімнен байқаймын. Енді адам өзіне қарап бағалайды ғой кез келген затты. Мен қателеспесем, енді осыдан бір 2 жыл бұрынға дейін денсаулығым, иммунитетім мықты еді. 2 жыл емес, тіпті 1 жыл бұрын
бір жыл бұрынның өзінде иммунитетім мықты болатын кәдімде. Ой, ана балалар айтады ғой, терезені ашпаңыз, мен суықтап қалам. Әшкен сән қоймаған терлеп желдің алдында отыру, сондай, сондай болатын еді. Қазір кейін кездер кішкене денсаулық сыр беріп, жаңағыдай біреу қасымда түкірсем, мен ауырып қалатын болыппын. Қаз қорқам кәдімгідей, не керек анализ тапсырып, кішкене былай нелер жасап, қимылдап жүрік денсаулықты көтеру үшін. Енді осы тұста түрлі вирустардан жаңайып тұр ғой, тымаудан да қорқатын болдық. Қазір мен вирустардың түрлерін кішкене зерттеп қарап жүрмін, солардан да қорқам. Қазір тіпті бір вирус жүріп отқан сияқты көрінеді ше маған. Өзімде тымаулық болдым кәдімгідей өткенде. Әріптестерім бәрі ауырып жүр. Одан кейін олар ауырып болғаннан кейін менікі басталды сол мен енді. Сол не вирус жүріп жатыр екен деп ойлап қоямын енді. Далада торғайларда жоқ деп қоямын. Торғайларда жоқ дей ма? Жоқ, негізі қазіргі тымау ол күздің кезінде болуы керек. Меніңше не? Вирустардың бірі, қалыпты жағдай, бәрі ауырып шығады, бірақ десе де қалыптан тыс вирустар бар. Енді жаңа айтады ғой, маймыл шешегі дейді, тауық тымау дейді, соның ішінде адам папилломасы деген бір. Естуің бар ма? Адам папилломасы. Жоқ. Дене жара болып шығатын. Өте қорқынышты, мен кеше бір қарап шықтым. Ондай аурумен ауру деген енді сырқатым мықты адамдар деп ойлаймын. Қалай айтқанда, соны қабылдай алған адамдар. Мысалы, адам папилломасы туралы менде кішігірім ақпарат бар. Жалпы, адам папилломасы вирусының 200-ге жуық түрі қамтитын тұқымдас вирустарға жатады екен. Кейбіреулері адам денсаулығына салыстырмалы түрде қауіпсіз, ал басқалары онкологиялық процестердің дамуына жаңағы белсендіре алады. Енді адам папилломасы көп таралған және агрессивті патология болып саналады. Вирус көмей мен ауыз қуысының, тікшектің, вульваның және қынаптың, жатыр мойнының қатерлісінің дамуына қоздырады. Жалпы адам папилломасы ұзақ уақыт бойы симптомсыз болып, ауыр зардаптарға әкелуі мүмкін. Сол себепті құрметті көрермен, сіздерге айтарымыз, егер денелеріңізде қандай да бір жарақатты байқап жатқан болсаңыздар, немесе денсаулықтарыңызда қандай да ақау байқап жатқан болсаңыздар, жай ғана тымау немесе қалыпты вирусқа сырып қана қоймай, барып уақытылы тексеріңіздер, уақытылы анализ тапсырып, кәдімгідей қан тапсырып, дер кезінде қаралған жөн дәрігерге. Ал дәл қазір біз осы адам папилломасы вирусы туралы толығырақ бір сюжет білейік, сол жерден қалай таралады, қай жерден шыққан және тарих туралы бір тамашалап алайық. Елімізде осы жылдың 42 айынан 11 жастағы қыз балаларға адам папилломасы вирусына қарсы екпе жасау иммундау басталды. АПВ дегеніміз теріні және шырышты қабықтарды зақымдайтын вирус. Кейбір жағдайларда инфекция папилломалардың пайда болуына, мәселен, сүйелдің көбеюіне әкеледі. Бүкіл әлемде АПВ инфекциясы жыныстық жолмен берілетін ең көп таралған инфекция болып саналады, дейді мамандар. Адам папилломасы вирусының кейбір түрлері дененің әртүрлі бөліктерін зақымдайды да, түрлі ауруларға, атап айтсақ, қатерлісікке, жыныс мүшелерінің, сүйелдеріне немесе тыныс алу жүйесінің ауруларына әкелуі мүмкін. АПВ шырышты қабаттар мен теріге әсер ететін ең көп таралған вирустардың бірі. АПВ инфекциясы жатыр мойны, жыныс мүшелері, көмей және ауыз қуысының қатерлі ісігін тудыру мүмкін. Жатыр мойны обырының алдын алу мақсатында 11 жастағы барлық қыздарға АПВ-ға қарсы вакцинация жүргізу ұсынылады. Осы жастағы вакцинация қыздарды болашақта ықтимал ауыр инфекциядан қорғайды. Сіз мамандары бүгінгі таңда АПВ-ның емі жоқ деп отыр. Қауіптісі жатыр мойын обырының 95%-дан астамы адам папилломасы вирусынан туындайды. АПВ теріні және шырышты қабықтарды зақымдайтын вирус және сол вирустан болар патологиялық өзгерістер жатыр мойыны обырының дамуына әкелу үшін әдетте 15-20 жыл қажет екен. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы ақпарынша еуропалық аймақта жыл сайын шамамен 66 мың ауру жағдайы тіркеліп, 30 мың әйел жатыр мойыны қатерлі сігінен қайтыс болады. Ал Қазақстанда жылына 2000 адамнан жатыр мойны обыр анықталады. Аталмыш дерт онкологиялық аурулар арасында екінші орында тұр. Бұл сырқат егде жастағы әйелдермен салыстырғанда 20-45 жас аралығындағы жас әйелдерде даму ықтималдығы жоғары, дейді мамандар. Қатерлі ісіктің алдын алу үшін бүгінде 11 жастан асқан қыз балаларға АПВ-ға қарсы екпе салуда. Вакцинациядан кейін жеңіл реакция болуы мүмкін. Ол реакциялар жаңағы инъекция орнына кішкене қызару, немесе ауырсыну, немесе
ісіну мүмкін, болу мүмкін. Сонымен қатар кішкене температура көтерілу болады жаңағы вакцинация алған адамда. Бірақ бұл реакциялар бірнеше сағатпен бір күнге дейін өздері өтеді. Ұсынылған дерекке жүгінсек, АПВ-ға қарсы алғашқы вакцина пайда болған 2006 жылдан бері бүкіл әлемде 100 миллионнан астам адам екпе алыпты. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы 9 бен 14 жас аралығындағы қыз балаларға егуді басымдық ретінде ұсынып отыр. Әлемнің 135 елінде қыздарға, ал кейбір елдерде ұл балаларға да АПВ-ға қарсы жоспарлы екпе жасалатын айтылған. Көбіміздің жалпы ас мәзірімізде жақсы көретін тағамымыз ол күріш. Күріш ерекше қасиеттері бар, ежелгі дәнді дақыл. Байқап отырғандарыңызға бір пайдалы ақпарат айтпақшымыз. Шығыста бұл өнім тағамдық құндылығымен төмен калориялы құрамның арқасында күнделікті диетаның ажырамас бөлігі ретінде өте танымал. Күріштің құрамында адам ағзасының қалыпты жұмысына қажетті көптеген қоректік заттар бар. Олардың ішінде мырыш, селен, марганец, фосфор, темір, кальций, бойыштығына айта берсек көп жаңағыдай А, Б, Е деген витаминдердің барлығы бар. Күріш ағзаны ұзақ уақыт энергиясымен қамтамасыз ететін күрделі көмірсулардан тұратын тағамдардың тізімін басқарады. Тағы не жаттық көп едім, айтпақшы ағзаға түскен кезде күріш басқа алынған тағамның құрамындағы зиянды заттардан арылуға көмектеседі. Сондай ақ бұл дәнді дақыл көптеген әдістерге негізделген көптеген диеталардың жалпы негізін құрайды. Сондықтан да жаңағыдай дұрыс тамақтануға да осы күріш енеді. Күріштің көмегімен сіз әртүрлі аурулардан, соның ішінде ауыр аурулардан кейін тәбетті қалпына келтіре аласыз. Күріштен жасалған тағамдарды жегенде ұйқы қалыпқа келтіріліп, жағымсыз иіс жоғалады, шылақтар мен токсиндер жойылады. Ол ағзадан артық тұзды кетіру үшін жиі қолданылады. Енді күріш туралы мен бар білетін ақпаратым осы, қалған ақпараттың барлығын біздің әріптесіміз айтып берсін. Күріш адам ағзасын жақсы тазалайтын күшті қасиетке ие. Оның түрлі сұрыптарынан тағам дайындалады. Негізгі азықтық дақылдардың бірі саналатын күріш дәнінен спирт, крахмал алынады, сыра қайнатылады, сабанынан қағаз жасалады, кебегі мал азығы, одан жоғары сапалы май алуға да болады. Мамандардың айтуынша, күріш калориясы төмен азық. Азиялықтардың мүсінінің әсем, өздерінің ұзақ өмір сүретінін сырын зерттеушілер ол күрішті көп тұтынатындықтан деп түсіндіреді. Күріштің құрамында көмірсулар 80 жасынық 3%-ді құрайды. Сол себепті көкөністерден дайындалған тағамға күрішті де гарнир ретінде ұсынады. Сонда күріш несімен пайдалы? Құрамында глютені жоқ болғандықтан. Глютені дегеніміз ағзада қатты аллергиялық реакция тудыратын ақуыздар ғой. Ал енді күріш құрамындағы ауыр көмірсулар тағаммен адам ағзасына еніп, оның бұлшық етіне жинақталады да күш-қуатты керегінше шығарып отырады. Күріштің құрамында магний, темір, Б тобының дәрумендері бар. Ақуызға бай күріш ағзаны қажетті амин қышқылдарымен қамтамасыз етеді. Күріш құрамындағы ауыр көмірсулардың көмегімен адам ағзасында күніне қант пен май құрамы өз мөлшерінде реттеліп отырады. Ағзаға өзге тағамдар мен түскен зиянды заттарда да күрішті өз бойына сіңіріп алып, залалсыздандырады. Сол себепті күріш арқылы ем-дәм ұстанғанда ағзадан тұз бен қалдықтар сыртқа шығады. Соның нәтижесінде жүйке жүйесі жақсы жұмыс атқарып, ұйқы дұрысталады. Бет терісінің түсі әдемленіп, ауыздан жағымсыз иіс шықпайтын болады. Бұл әрине күріш тағамдарын тұтынудың басты пайдасы. Бес құрлықты жаулаған дақыл күріштің құрамындағы калий жүрек қан тамырының жұмысына дертіне шипа. Өйткен ол жүректің бұлшық еттерін ғайтады, жұмысын жақсартады. Тағам болып ағзаға түскенде күріштің ең алдымен тұзды жояды, яғни натрийді. Сол тұздық зияндылығы ағзадағы судың сіңімділігіне кедергі келтіруі. Яғни күріш ағзаны тұз бен артық судан арылтып, зат алмасу үрдісін жандандырады. Күріштің ең пайдалы қызметтерінің бірі бүргегіштік әрекеті. Дәнді дақыл ас қорыту жүйесі арқылы ішке енгендіктен оның қабырғаларын асқазанда жұмсақ түрде бүркеп өтеді. Әрі күріштен жасалған тағам асқазан сөлінің қышқылдығын жоғары, гастрит жарасы бар науқастарға емдік әсерін тигізеді. Ақсөйле енді қазір ақпараттың ағын судай кетіп жатқан уақыты ғой, енді соның арасында бір шыны бар, өтірігі бар, арасы бар, өтірігі бар. Соның ішінде бір өтірігіне ілініп қалған кездерің болды ма сен? Деп ойланып келсем жоқ, аса қатты жоқ. Алданбайсың ә негізі?
Неге алданбайсың? Мен алдамайды ешкім. Түріме қарап айтады. Ақпараттарды қатты қарайсың ау деймін сен, бұл. Жоқ, маған айтатын адам бар ғой, бетіме қарап айтады. Жоқ, әлі қыз болғансың деймін. Білмеймін. Ондар күші ол бетін аңғалды ғой, бір-бірек нәрсе сен қолу мүмкін. Білмеймін енді, сен кімді көріп енді қыз баларын сен алданған? Жоқ, білмеймін енді жаңағыдай әлеуметтік желідегі ақпараттарға қыз балалар өте сақ қой енді біздің әріптестеріміз арасында да байқаймын. Жоқ, әлеуметтік жағынан мысалы, мені қызықтырған жаңалық болса, мысалы, жаңағы фейк жаңалық. Енді көп қой, Роза Рымбаева, мысалы, бүгін көп сондай көп шығатын. Иә, ана атанын деуі мүмкін, немесе қайтыс болды деп айтуын, Құдай беті оқысын, неше түрлі жаңалық шығады. Ой, қайтыс болды дейтіндерді көп. Иә, сондай шығатын. Сон, егер мені қызықтырса, мен қазбалаймын, а егер қызықтырмаса, мен оны ұмыт кетем. Сол себепті, бәлкім сол себепті шығар, қыздардың көп алданбайтын. Кейін қызбалар өзің қызықтырған затты түбіне жетсе де тауып алады, мен оны білемін. Солай болып тұр ғой енді, сосын ана үстел басында отырған кезде кейбір үлкен ағаларымыз отырып алады да бір мәселені талқылап жатады, бірақ жаңағы айтып отырған ақпараттар шын өтірігін білмейді ше. Осыны мен саған айтайын. Соның қасында шай құйып отырғандар біліп отырса, бірақ айтпайды олар. Дауластырып қойып, шай ішесің деп қояды. Жоқ, негізі үлкен кісілер де алдап өте оңай екен. Мен негізі енді үйде үйретеді ғой, өтірік айтпа, өтіртен ада бол деген сияқты. Сол себепті мен андай бір жаңалыққа қатты бір сенімді болсам айтпайтын үлкен кісілерге. Енді әлемдік жаңалықтар бар, өзіміздің ел ішінде болып жатқан жаңалықтар бар. Сол себепті үндемеймін. Еден құрсын, кім айтты десе, Ақсәуле айтты деп артты, басым кетіп қалып жүрсе деп. Бір күні қызық көріп, үлкендер жиналып отырмыз, үйде үлкен той болып жатыр, соған бір кезде жаңағы кісілерді кішкене алдайын, көңіл күй көтерейін деп өткен барлығына қатысым екен, үндемей отыр, үндемей отыр. Бізде әулеттен үндемей отыр. Иә, үндемей отыр деген болмайды. Соған бір кезде тарс еткізіп бір жаңалық айттым. Өздерін жақсы көретін бір әншілер бар, сол әншіні айтып, сол кісі сондай болыпты деп. Сондай кезде тіпті адамның бет-бейнесі де ашылады ғой, нелер екен деп. Көбір-көбір әңгіме, ананы тоқтата алмай қалдым ғой кәдімгідей. Ей, ойнап айтам, ойнап айтам. Білгем соны, сондай екен. Содан басталды ғой әжелерім, сонда қоқ саусақтары бетіп. Содан бір кезде ол жаңалық саған қызық, тойда жарты адам қатарып кетті. Мәссаған. Содан айтқан адамдардан жақсы кісілерін кешін сап, ол өтірік, мен сіздерге ойнап айттым, ойнап айттым деп. Фейк жаңалық деп. Көрдің бе? Бір ауылда отырып, туған туысының арасында жіберген сондай жалған ақпаратты тежеу қиын, үлкен дүйім жұртқа жіберген жалған ақпаратты ұстау меніңше мүлде мүмкін емес сияқты көрінеді. Мен ананың соңын ұстағанша қайда құдаларға дейін біліп алдық. Сәл пәл кішкене ұятты болып қалды. Кешірім сұраймын. Сен жоқ, қайта сен біраз адам танып алды. Иә. Журналист екенімді біліп алды деп. Сен жалған ақпаратқа... Мен өзім жалған ақпарат айтпаймын да, жалған ақпаратты көп естімеймін да деп. Мен айтам, естейміз ғой, естейміз, көреміз, кейде сеніп қалып та жатамыз, бірақ енді астарына енді үңіліп, біраз жағдай зерттеп қараған кезде бір анықталып жатады енді. Тереңіне бойламай жатып, ол ақпаратты ешкімге таратуға асықпаймыз. Солай. Тө. Сосын ғой жаңа ағайларды айтып отқан өзімді болмағаннан кейін. Ойбай, жарайды, құрметті көрермен. Біз журналист ретінде, тілші ретінде ақпараттың қайнар көзін білетін адамдар ретінде кейде алданып қалып жатамыз. Ал қарапайым көрермен, сіздердің алдануларыңыз меніңше бұл екінің бірінде кездесетін жағдай сияқты. Сол себепті, иә, болуы мүмкін. Сол себепті құрметті көрермен, естіген жаңалықтарыңызға, түрлі әлеуметтік желіден келген ақпараттарға өте мұқият болыңыздар. Қазір ақпарат заманы, ақпарат майданы, кез келген дұрыс емес бұрыс ақпараттар сізге зиян келтіруі мүмкін. Ал дәл қазір сіздерге дәл осы фейк жаңалықтар туралы сюжет ұсынамыз. Фейк жаңалықтар бұл жалған немесе бұрмаланған ақпаратты тарату арқылы қоғамда адастыруды көздейтін материалдар. Олар шындыққа сәйкес келмейтін деректерді пайдаланып, оқырманды немесе көрерменді жаңылыстырады. Мұндай жаңалықтар әлеуметтік желілер мен жаңалықтар сайттарында жиі таралады. Фейк жаңалықтардың ерекшеліктері: сенсацияға ұмтылу. Әдетте жалған жаңалықтар оқырманның назарын аудару үшін ерекше сенсациялық, таңғаларлық немесе эмоциялық мазмұнда болады. Тексерілмеген деректер жаңалықтар
жылдардағы ақпараттың дерек көздері көбіне анық көрсетілмейді, немесе мүлдем жоқ болады. Мұндай дерек көздер сенімсіз немесе жалған болуы мүмкін. Манипуляция мен үгіт-насихат. Кейбір фейк жаңалықтар белгілі бір топтардағы немесе саяси мүдделерді қолдап, қоғамдық пікірге әсер ету мақсатында жасалады. Жалған суреттер мен видеолар. Фейк жаңалықтарда фотошопталған немесе контексттен шығарылған бейнелер мен видеолар пайдаланылады. Бұл ақпараттың шынайылығын тексеруді қиындатады. Фейк жаңалықтардан қорғану жолдары дерек көзді тексеріңіз. Жаңалықты таратқан сайт немесе әлеуметтік желідегі парақша сенімді ме? Егер ақпаратты бұрын естімеген немесе белгісіз сайттар жарияласа, олардың сенімділігін тексеріңіз. Тәуелсіз көздермен салыстырыңыз. Бір ақпарат бірнеше сенімді дерек көзде жарияланған ба? Бір жаңалықты басқа сенімді ресурстардан тексеріп, шындыққа сәйкестігін растау қажет. Тақырыпқа назар аударыңыз. Егер жаңалықтың тақырыбы өте сенсациялық немесе ерекше көрінсе, оны мұқият тексеру керек. Себебі бұл фейк жаңалықтардың жиі қолданылатын әдісі. Факт-чекинг қызметін пайдаланыңыз. Көптеген елдерде факт-чекинг қызметі бар. Олар жаңалықтардың шындыққа сәйкестігін тексереді. Қазақстанда factchecking.kz сияқты ресурстарды қолдануға болады. Эмоцияға берілмеу. Егер жаңалық сізді қатты эмоциялық күйге түсірсе, мұндай жаңалықтарды қайта тексеріп алған жөн. Эмоцияны қоздыратын жаңалықтар көбіне фейк болып шығады. Фейк жаңалықтардан сақтану үшін ақпаратты саналы түрде қабылдап, дерек көздің сенімділігіне ерекше көңіл бөлу маңызды. Құрметті сәтті күн осының көрермендері, бүгінге бізге берілген уақыт осымен тәмәм. Аман болыңыздар. Иә, құрметті көрермен, біздің Telegram арнамыз бар. Қосылуды, жазылуды ұмытпаңыздар. Біз жоқ кезде ақпаратты сол жерден аласыздар. Ал әзірге осы, күндеріңіз сәтті өтсін. Thank you.